Бұл шіркейлердің құмырсқалар әкеледі. Қазір түсті. Кеше дәрі шашқанмын. Құмырсқалар осы жаңадан шыққан жапырақтарға шіркейлерді әкпеліп қондырады және сол шіркейден бөлінетін сөл дейміз ғой. Сонымен қорек етеді. Шіркейлер өз кезегінде мынау жапырақтың не істейді? Жапырақтың құнарын сорып қоректенеді. Сондықтан мынау жапырағымыз бүрісіп, жаңағыдай өсімдік толыққанды не істейді? Өсе алмайды. Бұдан сақтанудың бір жолы бұл мынау талдың астын әктеу керек. Жалпы құмырсқаларды жолатпау керек. Бұл проблеманы қалай шешетінін қазір көретін боламыз. Бұл проблеманы горилла көмегімен шешетін боламыз. Қараңыздар. Горилланың несі сырты. Төбесі және асты алынған және ортасынан былай кесіледі. Бірінші мына ағашты поролонның көмегімен жаңағыдай азырақ ораймыз, көлемді қылып. Мына поролонның несі биіктігі где-то 4-5 сантиметр. Жалпы орап шығамыз. Осының сыртынан жаңа мына горилланың құтысын не қылып кесіп орап қоямыз. Сонда мына жерде асты қуыс, асты қуыс. Жаңа шуалша нелер құмырсқалар жоғары көтеріледі, мына жақта тоқтап, горилланың мына жақта уже гориллаға келмейді, пәске қарап түсіп кете салады. Шындығына келетін болса, мына горилладан пәске түсіп, кейін қайтадан мініп, олардың несі жетпейді жаңағыдай. Ой қабілеті жетпейді деп ойлаймын. Бұл нені лайфхак дейміз ғой. Бір орыстың видеосынан көрген едім. Жалпы осыны қазір енді не істеп жатырмыз? Эксперимент жасап жатырмыз. Қазір басқа талдарда баклажканың көмегімен жасаған түрлері де бар, көрейік. Мінекей мынау прозрачный баклажкада көрсек болады. Жалпы не істедік? Мына жаққа поролонды орадық. Поролонды орап 4 см. Сосын 0,5 баклажканы кесіп, жаңағыдай горилла сияқты істедік. Сонда құмырсқалар осылай талмен келеді. Және талдың жоғарғысына шығу үшін олар жаңағы мына баклажкаға өту керек. Кейін пәске, сосын осыдан қайтадан төбеге келіп, жалпы қайтадан пәске осылай жүру тура келеді жолы. Күн ыстықта жалпы жаңағы горилла қызады, қызып тұрады. Күннің әсерінен шуалшандар, құмырсқалар ояққа өтпейді. Сондықтан бұл қорғаныс түрі өте тиімді деп ойлаймын. Келешекте жаңағыдай не істейміз? Сіздерге бөлісетін болам результатымен. Жалпы осындай қысқа нұсқа видео болды. Егер сіздерде де осындай жас талдың нелері болатын болса, осы баклажка горилланың көмегімен не қылсаңыздар болады, құтқарсаңыздар болады. Күндеріңіз сәтті өтсін, баршаға сәттілік. Сау саламат болыңыздар, аман болыңыздар.